Бүгін Астанада тұңғыш президент күні қарсаңында 30 жас полицей ант қабылдады. Ішкі істер қызметі күзет бөліміне жаңадан алынған сардарлар енді елінің тыныштығын күзетуге күш салмақшы. Салтанатты шараға 300-ден астам мамандандырылған күзет бөлімшелерінің қызметшілері мен сол саланың жоғарғы шенділері қатысты. Сондай-ақ қызметін адал атқарғандар мен жақсы нәтижеге қол жеткізген полицейлер марапатталды. Айта кетейік, мұндай ант қабылдау рәсімі Астанада әр мереке сайын өткізіліп тұрады. Жаңадан келіп жатқан жас буындарға үлгі ретінде мына жаңа ант қабылдау рәсімінде арнайы келген біздің ардагерлеріміз өз тілектерін айтып, оларға ақ жол тілеп жатты. Енді біз алдымызда күтетін осы жас буындардан өз міндеттерін абыроймен атқарып, еліне адал қызмет етіп, болашақта сол азаматтардан үлкен лауазымды азаматтар, Қазақстанды қорғайтын азаматтар шығады деген үміттеміз.